Ассалаумағалейкум, достар. Airbag ашылмаған 8 миллион 970 мың теңгенің 75-і. Міне, состояниесі идеально. Арты, жаны, есігі бәрі родной. SE комплектация, Camry, серебристый цвет келді, Sport Edition. Көре берсеңіздер болады. Титан дискпен, тоже бұны да жылады сразу. Осы жер боялған, покрашенный, покрашенный. Историясын көрсеңіздер, осы жерлер өртенген, все болды. Короткий замыкание болған. А так машина, электричество барлығы четко работает. LED барлығы жұмыс жасап тұр. Бегущий. Як. Лобовойлар оригинал. Серебристый қызыл салон жұмыс жасап тұр. Бисмилля. Бар болғаны 25 мың миль. Sport Edition. Кондер жұмыс жасап тұр, салқын ұрып тұр. Міне, чек ештеңе жанып тұрған жоқ. Бензин, баллонның желдікі, ремендікі, все болды. Қалғанның бәрі четко. Срочно жазам дейтіндер жаза берсін. Airbagтардың бәрі оригинал тұр, оригинал тұр, оригинал.